тұрсынбек әңгіме. қаратау етегіндегі қанай ауылында бұдан біраз жыл бұрын жерма шақты үй болатын. Бастауш мектебі де бар еді көкбұлақ жұмшарының бір бөлімшесін. Кейін бала саны аз деп мектеп жабылып қалды балалар оқу жасына келген тұрғындар бірте бірте үлкен мектебі бар ауылдарға көшіп жұртта шақабай мен бол отбасы ғана қалды бұлардың балалары әлі мектеп жасына келе қойған жоқ әке шешелерімен мал соңында жүріп мал қайырысып қозы бағып соларды қызық көріп олармен жарыса ойнап сүзісіп күш сынасып әйтеуір өз қызықтары өздерімен болып жүре берді бір күні осыдан бір жыл бұрын қалаға көшіп кеткен тоқабайдан хат келді ол деп, Әй, шақабай мал мал деп жүріп айдаада өлгін қалмасын десең мал жаныңды сатта қалаға кел. ана бол кболбырға да тбалаларының шкөлге баратын уақыты да болып қалды ол да ертерек қамдансын біз сендерге лайықты үйлерді қарастырып қоярмыз тас үй үй сатып алды ауылдағыдай жиі араласып тұрамыз бір көсе сөйлеп бір бөсе сөйлегендердің ауына аңқайып қарап түгіне түсінбей келіп қатындарынан сұраушы еді енді мұнда келіп бір бірекі газетті қыстырып ауыздығы сөз бермейді беттерне теке сақал жапсырып а мешітке де барғыш достарының бәрі сақалдылар кетік тістерін бет орамалмен жауып алып таяқтарын тықылдатып шойнаңдай басып көші аралаумен болады Сылылардың бәрі көйтіп, жарқ -жарқ күледі. Қалған қызықтарын соң көресіңдер. тез хабар күтем жақабай мал қоралап болған соң әйелі қырмызыны ертіп болбырдың үйіне келді. Ол бір баласын желкесіне мінгізіп қалған екеуін кенгурудың баласындай тонның ішіне тығып алып үшеуінің мылжынына қарқ қарқ күліп шайын сораптап отыр балаларымды осылай отырғызбасам шай батпайды дейді Ол шақабай әңгімесін үнсіз тыңдап сен не айтасың дегендей әйелі биқапқа қарады адуынды әйел болбырға қарата айтылған сөзге алдымен жауап беретін әдетімен қайнаға дұрыс айтады қураған далада қашанға дейін отыра береміз балаларымызды қала көріп қала көлінде оқып жетілсін білімді азамат болсын, қашанға дейін бол болбырдың желкесіне мініп, атқып мініп ойнамақ. Қой! бір әдеттегісінше ыржиып күліп отыр. Не қояды екен? Көшеміз қалаға, айттым бітті, кесті мүзілді. Аузынан сөзі түскен, қойынан бөзі түскен, ажалақтадан басқаны білмейтін сен сияқты еркектерді көрсем көзім шықсын. Сөзге қырмызы араласты. Олай деме бекап. Алтын баста елден бақа басты еркек артық деген бұрынғылар. Шалқақтып отырғанымыз осылардың арқасы ертеректе бір бай адуынды қайратты әйелдің күйеуі ержетіп қалған бала шағасының бәрі соғысқа кетіпті де үйде жалғыз қалыпты қыста есігінің алдын күреп қар тазалап жатады екен көшеде өткен кеткендер халыңыз қалай десе ол халім жақсы бәрі жеткілікті бірақ нәрсе жетіспейді жаман шпкесін мыжырайта киіп ап ештеңе істемей есіктің алдында жарбайып отыратын бір жаман еркек қана жетпей тұр әдіре қалғыр деп қарды күрекпен боратады екен құдай тілегін беріп күйеуі бала шағасы соғыстан аман келіп жақсы өмір сүріпті жақсы сөз жарымырыс деген жақсы сөз айтып үйрен биқап бәсеңсіп қалды Бол да келісетін шығар сөздерінің жаны бар деді болбыр әлден соң сіз сыртта көп жүресіз ғой қорақопсымды мал мүлкімді сатып алатын кәсіпкер іздестіріңіз көшуге сізде бел буып, сіз бел буыпсыз бірге қарастырайық кәсіпкерлер де табыла кетті екеуінің мал мүлкін қора қобысын түгел алмақ болып қаржысына да келісіп кетті алдында тоқабайға үй қарастыра бердіп, деп хабар жіберген ол үйлердің дайын екенін қуана қуана хабарлаған бүгін шақабай ерте тұрып болбырдың хәлін білейін деп үйіне келсе ол жоқ қайда кеткен бейқапты та білмейді малдыр әлі қорада жайылымға шықпаған ақпен ақтабанда жоқ Болбур бүгін елең алаңнан тұрып көзі мал жаятын қаратау беткейлерін түгел аралап қоштасып қайтуға бел болған. Әдетте артынан қалмайтын қос иті бірге шықты Бош шағылдың бозаң жусанына аунап біраз жатты көзінен аққан жасын жас жусанның жапырақтарымен сүртті Қайындығы келіп ақ белдік таққан діндерін құшақтап ұзақ солықтады өзі малдарын суғаратын қарбастаудың мөлдіріне ұзақ қарап көз жасының тырс тырс тамғанын да байқамай мөлдір суына бас қойып ұзақ сімірді шөлі басылып бұлақ жанындағы көгалға аунап қоғаша бітік өскен жуаларын бырт бырт үзіп аузына салып ұзақ шайнады Ақты пен ақтабан да бұлақ бұлған басын дегендей мөлдір суын жалап ішіп бұлбыр жанына келіп бірі басын шапанның етегіне тығып бірі тізесін басына қойып біраз мызғып алды бұлардың да іші бірдеңені сезетін секілді Бұрын бар, үйге қайтыңдар десе бұған жалтақ жалтақ қарап қойып малдардың көлеңкесіне барып өз орындарына жата кететін бұл жолы өйтпеі қанша қуаласа да айналып келіп мұның аяғына оратылып қолын жалап бетіне адамша қимастықпен қарап көздерінен жас мөлтілдеп ағып жатты сосын өзінің де көзінен жас парлап ағып бастарынан сипаған иесінің бұлардың жүрісін хош көргенін сезіп артынан алаңсыз ерген қыста бірге тоңып Астықты бірге күйіп ейт құстармен де бірге айғасқан достар емес пе енді бүгін даладағы сағыныштарын бірге басып туған жер топырағын бірге іскеп, тап таза ауасын бірге жұтып көздерінің жасын бірге бұлап Бұл бірдің ендігі беталысы ақтасты жайлауы міне оған да жетті адам бойындай сұрайған тасты біреу әдейі жонып әкеп орнатқандай бақ болып алыстан көзге бірден шалынып тас арасындағы жылтырап сәуле шашқан әлдебір көз тастар әр түске малынып көздің жауын алады күндіз күн сәулесімен түнде ай сәулесімен шағылысып жарқ жұрқ етеді қойларын өрігізіп қойып осы тастың үстіне шығып алып алысқа дүрбі салып отыратын кездері елестеді көз алдына ақтас мұның даладағы тағы іспеттіясалбыатыпотырып кеткен малдарына ақ төсі мен ақ табан жұмсап қойып Өзім малды бері қайтарғанын қызықтайтын кезді де есін алды ақтасын құшақтап Қимай-қимай бетін қимай, қимай қоштасты. Үйгі түс түсәлеті болып қалғын ет, шақабай мен әйелі бейқап алдынан шықты қайда жоғалып кеттің көлік машиналар келгелі теуір, әйелінің өзіне таңдына қарағанына қайтығып Даламмен қитығыпментауасыммен Өзім бұлағыммен қоштасып кетім мен өлді деп пе бейқап күйеуінің білеудей болып ісіп кеткен қасқабағына қабағына көзіне тікелей қарай алмай өзі де теріс айналып жаулығымен көзін сүртіп машинаға салатын буыншақ түйіншектерін жинастыра бастады Шағабай да төмен қарап мұңайып үйіне қарай аяңдай берді болбыр қора жайына е болған кәсіпкерге ана иттер аш қалмасын деп соңғы тілегін айтты екеуіне тамақ бер барқамен байлап қойдым ертең шынжырлап байлармын сені жоқтатқызбайын деді ол күліп жүк көлігі қанай ауылынан алматы қайдасың деп қара жолға түсті алда шақабай көлігі артында болбыр. болбыр машина терезесін ашып соңғы рет жұртын қимай көз салып еді арқандарын сүйретіп жолдың шаңын аспанға көтеріп екі итішқылап келеді шопыр болбыр түгіне түсінбеген жүргізуші тоқтай қалды иттерді жетіп кеп ай шайға қарамай машина қорабына қарғып қарғып мініп алды арқанды тістермен қидалап қырқыпты кеттік бала деді болбыр иттер жүктердің үстімен тырмыса тырмыса еңбектеп тура болбыр отырға мәшиненің артқы терезесінің алдына келіп иесіне қарсы отырып алды ит иесі де риза қалыппен бастарынан сипаған қалып танытып ауаны көсіп-көсіп қойды бұлар түсіндік дегендей тістерін ақситып құйрықтарын бұлғады түнімен жүріп екі жүк көлігі тоқабайдың есігінің алдына келіп тоқтады осы жақтан көшіп барған жұрт мәре сәре болып құтты болсын айтысып бұлардың келгеніне қуанысып жатты ата жұртқа арналып құран оқылып шай ішіліп болған соң көш иелерін дайындап қойған мекен жайларына апарып қоныстандырды бұл мекен алматының іргесіндегі қырғауылды ауыл еді алып қойған үйлері екеуіне де ұнады аралары жақын екен бұлбырға тау етегіндегі жасықтыққа салынған жеке дара тұрған үй бұйырды сол күні саудаласып келіскен теңгесін үй беріп қайыр қошайтысты ақтөс пен ақтабан енді бұл жерден өлсек те кетпейміз дегендей босағада қозғалмай жатып алды кірген шыққан кезінде кезнде көз алмайды әбден жайғасып алған соң бейқат. малсыз отыру қиын екен үйренген кәсібіміз ғой қалған ақшаға екі сиыр сатып алайық кеше телевизорден елбасымыз да солай деді бірнің сүті бала шағаға екіншісінің сүтін сатып жол пұлға жаратамыз бұған де саған соны айтқалы жүрем аптада шақабайды ертіп ап мына жердегі ұзына қаш базарына барып қайтарымыз. Бір аптадан соң екі алабас сиыр болбырдың есігінің алдында байланып тұрды мамырайы тау етегі көк майса, рахат. кешке дейін жайылып тыңқиып тойып келеді көмекшілері баяғы төс пен ақ табан бұлдар да далада асыр сап бір жетсіп қалды жақын жерге жаңадан шүкөлде салынып жатыр екен балалары да қуанып жүр кең ғимараттың бір ұнамаған жері дәрет қананың үй ішінде орналасуы. Бала шағасы болмаса өзі әлі отырып көрген жоқ тау етегіндегі құрайлы жазыққа кетеді болбырдың кесіне мына бір жай түсті елде жүргенде баяғы сәбет одағы кезінде аутпаркомның екінші секретарымын деп бір орыс келді әдеті шопырсыз жүреді екен Шалапылы қазақшасызда қазақшасы да бар тамақ желініп шайшылып болған соң сыртқа шығып дәретхананың қайда екенін сұрамай ма где туалет бұл даланы нұсқап вон там где много курай Где курай там туалет Секретар курай арасына сүңгіп кетіп ышқырын ұстап қайта шығып там нет туалета дейді тәбәр секретар у нас под каждым кураем туалет деді болбыр ыржиып секретардың қауашағына сонда ғана бірдеңе кіріп қалың қурай арасына кіріп кеткен. Дадағы Дала... <laughs> дәретке шыққанды осы жай есіне түсіп күліп өзі де қурай іздеп кететін болды шілде түссе шөптер сарғайып таудыңда да сиқы екен алысқа жай десе төңіректің бәрі қоршалған тау ішіне кірейін десе қолдарына мылтық ұстаған біреулер жолатпайды онда бір мықтының шаруа қожалығы бар шыбын жорғалатпайды кірген малды атып тастайды дейді жергілікті жұрт бір күні сиырларының екеуі де жын қаққандай құйрықтарын шошайтып алып тауға қарай шапқылап қалың қорысқа кірді де кеттіобұл не істерін білмей тұрып қалды әлден соң тау ішінен гүрс гүрс еткен дыбыс естілді әлден соң мылтығы асынған үстінде алабажақ бажақ әскери бар екі атты шыға келді ау жігіттер сиырларым мына қорысқа кіріп кетіп шығара алмай отырмын көмектесіңдерші деді Бір қазақ бір кавказ елінің жігіттеріне қоңқақтым қоңқақ тұмсықты ана ала сиырлар ма қазақ Я -я, дәл өзі. Ани уже капут деді қоңқақ мұрындыс. қалай капут деді бұл таңдар солай аға капут олар құтырған мал ғой қайтарайық десек арқаларын жарғада сүйкіп, талғада сүйкіп, да сүйкеп да құйрықтарын шошайтып бой бермеді сосын аттық капут болды қазір ветеринарный службаның адамдар адамдары алып кетеді Әй, қарағым, балашағамызды сол екі сиырдың сүтімен асырып жан отырмыз енді аштан өлеміз ғойр оқаа сиыр малының сондай бар олар құтырған жоқ оқалақ келді біраз күннен соң басылады это не наша дело деді тұмсықтысы қызық екенсіңдер өздерің жоғары жақ сиыр мал бақ сатып байыңдар дейді ал сендер капут құласыңдар. сонда біз қарапайым қалық қалай күн көруіміз керек деп көз жасын бұлап жаман ши қалпағын жерге атып аяқ таяғын лақтырып жіберді де еңіреп қоя берді енді үйге не деп барам аттылдар мұның көз жасына қарамай өз жөндеріне кетті болбырдың жанында көздері жәутеңдеп не болғанын түсіне алмай ақ төс пен ақтабан ғана қалды соңы оқыған қуат ахметжан ұнаса лайк басып пікір жазып арнама жазыла отырыңыздар рахмет